Петропавлдық серілер әлем чемпионатына дайындалып жатыр. Тепсе темір үзетін жігіттер орта ғасырдың жекпе-жегін серік еткен. Зілдей сауыт саймамен қылыш сермеп, қорғанудың қыр-сырын бүгінгінің рыцарларымен кездесіп келген әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Вова у нас медведь. Как-то, ну, по габаритам соответствуется. Соответствует. Ну, я Рагнар в честь одного скандинавского деятеля. Бір-бірін аямай ұрып жатқан Владимир мен Павел араларынан қыл өтпейтін достар. Жауынгерлер орта ғасырдың жекпе-жегін жетік меңгерген Сауд Сайман қару-жарақтарда сол замандыкындай. Обид не остается обычно. Жекпе-жектен кейін өкпе-реніш деген болмайды. Спорт сонысымен қызық. Қарсыласыңды қанша ұрып соқсаң да достық қарым-қатынаста қаласың. Қыздарда қолдарына қару алып жекпе-жекке ден қойған. Бүгінде бұл үйірмеге 10-нан астам адам ғана қатысады. Өйткені 30 келілік сауытпен айқасуға екінің бірі шыдай бермейді. Когда на тебе тяжелый доспех... Ауыр сауытпен 5-10 минут төбелесу оңай емес. Темек тартсаң, ентігіп қаласың. Содан кейін шеккінде келмейді. Рыцарлар үнемі халықаралық жарыстарға қатысып, өз күштерін сынап тұрады. Қазір олар осы жылы Чехия елінде өтетін әлем біріншілігіне дайындалып жатыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, Петропавл, 24 KZ.